Айтылмаған ақиқат. Ол жасыл желек жамылған ақ қайыңды қалың орман арасында жүр. Сұлу қыздың тоқ балтырындай түп-түзу сымбатты қайыңдар жарыса бой түзеп, қалың өскен жасыл жапырақтарымен күн көзін көлегейлейді. Айнала сал маусымның махаббатына балбырап, ару қайыңдар қылықты бой жеткендей қылымсиды. Олар баяу тербелген сансыз жапырақтар сыбдырымен сырға толы ғашықтық күйін шертеді. Аяулы табиғаттың қайталанбас ғажап көркін, тамсана тамашалаған бұл әлде бір нәзік сезім шырмауына оранғандай балқып, тасып келеді. Кенет шоғырлана өскен бір топ қайың арасынан жасыл гүлді ақ көйлек киген сымбатты бойжеткен шыға келді. Жас ару мұның алдынан кесе көлденен өте беріп, ақ қайыңды тасаланып жоқ болды. Сөйткенше болмай, сұлу бойжеткен сылқылдай күліп, екінші ағаштың тасасынан шыға келді. «Қуып жет мені, жас жігіт!» деп сиқырлы сұлу күмістей сыңғырлаған даусымен орманды жаңғырта ұсай берді. Бұл жас арудың сиқырына арбалғандай еркінен айырылды. Әлде бір белгісіз сезім жетегімен оның соңынан ерді. Екі өкпесін қолына алып, енді ұстайын деп ентіге басып жеткенде, белгісіз сұлу ақ қайыңдардың бірін тасаланып көзден ғайып болды. Ақ көйлекті бойжеткен ақ қайыңға айналғандай ізім ғайым жоғалады. Бұл аң-таң болып тұрғанда ағаш арасынан тағы да шыға келіп, сиқырлы күлкісімен арбап алады. Жұмбақ арудың артынан жүгіре-жүгіре әбден сілікпесі шыққан жігіт бас айналып құлай берді. Осы сәтте дәл жанынан табылған сиқырлы сұлу оның бетін ыстық демімен шарпып, жұмсақ алақандарымен ақырын аялай басып сүйеді. Уыздай жас бой жеткеннің қара торы жүзі мен қарақаттай мөлдіреген бота көздерінен шексіз жылылық лебі ескендей, оның денесі отша күйіп ысынып кетті. Кенет жас арудың балғын жүзін мұң торлап, ұзын кірпіктері шыққа малынып, жанарлары жасқа толды. Арманыңа енді қолын жеткенде, шалдыққаның жарамады сұңқарым. Тұр, көтер басыңды. Мен сенің бақытыңмын. Ұзақ жылдар сарыла іздеген бақытты бұлай қарсы алмас болар. Бойжеткеннің сұлу бейнесі күңгірт тартып тұмандана берді. Ол орнынан ұшып тұрып, жас сұлуды құшақтамақ болды. Бірақ қанша талпынса да, денесін ауыр салмақ басқандай қимылдауға дәрмені жетпеді. Бойын басқан зіл батпан барған сайын ауырлап, сызды қара жер жас тәнін тылсым тереңге тарта түсті. Қас қағым сәтте қасындағы бойжеткен де көзден ғайып болған. Ол шыңғыра айғайлап, қара түнек түпсіз тұңғиыққа құлдилай құлап кете барды. Оқыс шыққан қатты дауыстан шошып оянған Мұрат бір сәтке аңырып отырып қалды. Жауырын ортасы тұтаса құрысқандай тырысып, бойы мұздап сала берді. Ойға шомып жатқанда сызды жерде ұйықтап қалыпты. Жаңағы дауыс түсіндегі айғайлаған өз дауысы екен. Жігіт бұл түсін неге жоритынын білмегендей аз ойланып отырды да, өзенді жағалап қалаға баратын жолға түсті. Мұрат күнде кешкілік жұмыстан шыққаннан кейін қала сыртындағы өзен жағасына келіп, дем алуды әдетке айналдырған. Шулы қаладан аулақтағы тыныш жерде отырып, өзімен өзі ойға шоматын. Өткен өмір жолдарын санасында жаңғыртып, бақытты болашағы жайлы армандайды. Оның өткен күндері де еске алғаннан гөрі арманға берілген сәттері көбірек болады. Себебі 23 жастағы жас жігіттің өткенінен болашағы, көргенінен көрмегені көп еді. Ата-анасынан ерте айырылған Мұрат бір тоғы өте тұйық болып өсті. Осы мінезінен бе, мұның жақын тартып сырласар достары да жоқтың қасы. Тиісті жұмысын атқарып, шулы топқа көп араласпай, үнемі өзімен өзі ойға шомып жүре береді. Нағыз жалынды жігіт шағына жетсе де, қыздарға да қыры жоқ.
Осы жасына дейін әлі бір қызға қарсы келіп, екі ауыз тіл қатып көрмеді десе артық болмас. Бірақ арманшыл жас өз болашағына үміт арта қарайтын. Асыл махаббатына жолығып, бақытты өмірдің бал шырынын бірге тартар, қызықты күндерді аңсайтын. Сол күндерге жетуге асығып, жүйрік қиял қайығына мініп, көз алдына жиі елестететін. Міне, сол әдетмен бүгін тағы өзен жағасына келіп, ой құшағына берілгенді. Жұмыстан қатты шаршап шыққандікі ме, қалай ұйықтап кеткенін өзі де сезбей қалды. Мұрат шулы көшені бойлап, ешқайда бұрылмастан жатақханаға қарай тартты. Тар тротуарларда сеңдей соғылысқан жүргіншілерге де көңіл аудармастан төмен қарап, ойланып келеді. Қанша ұмытайын десе де жаңағы көрген түсі көз алдынан кетер емес. Тіпті соның өніңде емес түсінде болғанына сенгісі де келмейтін сияқты. Жақсы түстің созыла түспей жылдан біткеніне өкінгендей, сол бір қимас сәттің әр көрінісін қайта-қайта көз алдына елестетіп, ұмытпастай жадында қалдырғысы келеді. Жолдың жиегіндегі үлкен үйдің бұрышынан қолына доп ұстап, жүгіре шыққан қызыл көйлекті кішкене қыз жігіттің алдын кес-кестей тілін шығарып мазақтап өтті. Бүлдіршіннің қылығына қызыққан Мұрат түсін жылыта сәл жымиып, әрі қарай жүріп кетті. Осы сәтте «Алена» деп жан дауысы шыға айғайлаған әйел дауысы көшені дүр сілкіндірді. Оқыс дауыстан селк ете түскен Мұрат жалт бұрылып артына қарады. Машиналар үздіксіз ағылған үлкен жолдың үстінде домалаған добын қуып, әлгі қызыл көйлекті кішкене қыз жүгіріп барады. Есі шыққан жас ана бір сүрініп, бір тұрып, сәбиіне жете алмай келеді. Кішкентай қыз көше қиылысына жетіп қалды. Оңды-солды ағылған машиналар. Бүлдіршіннің өміріне қауіп төнді. Бұдан әрі қарап тұруға дәті шыдамаған Мұрат оқша атылып жолға шықты. Көз ілеспес жылдамдықпен сәбиді жерден іліп алып, жан ұшыра алға ұмтылды. Бірақ кенет көше қиылығынан жүйткіп шыққан жеңіл машина оның алға аттаған аяғын жерге тигізбей ұшырып түсірді. Жан кешті жігіттің ақ ұрған ащы айқайы мен үрейленген сәби дауысынан үлкен көше күңіреніп кетті. Жұрт жапырлай көмекке жүгірді. Өзгелерден бұрын жеткен бейтаныс бойжеткен сәбиді бауырына қыса шалқалай құлаған жігіттің басын сүйеді. Қанға бөккен жігіт құшағынан сытылып шыққан бүлдіршін аңырап жеткен анасын бас салды. Бейтаныс бойжеткен бет орамалын алып, жігіттің қатты қою қара шашының арасынан жылыстай ағып, самайына құйылған қан түсіртті. Жұмсақ алақандарымен маңдайын сипады. Ауыр ыңырсыған жігіт сыбырлай тіл қатты. Бала тірі ме? Тірі, тірі. Мұрат кірпіктерін қинала көтеріп, көзін ашты. О ғажап, ол мұнарланған тұман арасынан өзіне таныс бейнені көргендей болды. Мұрат жасаураған жанарларын тайдырмай, бейтаныс бойжеткеннің жүзіне ұзақ қарады. Иә, жүзі таныс, қателеспепті, бірақ қайда көрді? Енді есіне түсті. Әлгінде өзен жағасында көрген. Жоқ, өңінде емес, өзен жағасында ұйықтап кеткен сәтте түсінде көрген қыз. Түсіне кіріп, арманына арқау болған нақ осы бейне, ұзақ уақыт сарыла іздеген ғашығы. Осы сәтте көшені басына көтере айғайлап, жедел жәрдем машинасы жетті. Қатты келіп кілт тоқтаған жеңіл машинадан асығыс түскен ақ халатты қарт дәрігер жаралы жігіттің жанына келіп тізе бүкті. Азырақ кейін тұрыңыз, деп жігіттің басын сүйеп отырған бойжеткенді итеріп еді, қыз қолын қатты қысып алған, жігіт өзіне қарай тартып айырылмады. Қарт дәрігер одан әрі қыстамай, жігіттің кеудесінде бос жатқан екінші қолын көтеріп, тамырын ұстады. Осы сәтте зембіл көтерген екі жігіт келіп, жаралы жігітті зембілге салуға ыңғайланды.
Біреуі жаралы жігіттің жанындағы бой жеткенде тұрғызбақ болып, оның басын сүйрей беріп еді, жаралы жан қабақ шытып қарсылық білдірді. Қозғалмашы дегендей, қыздың қолын өзіне қарай ақырын тартып қойды. Қан қатып кебірсіген еріндері бір-біріне жабысып, икемге келмеген соң жігіт айтар сөзін көзімен ұқтырғысы келгендей, отты жанарларын қарт дәрігерге қадады. Жаралы жанның секунд сайын нашарлап бара жатқан жүрек тынысын тыңдап, амалы таусылып отырған қарт дәрігердің көзі тұңғиық жанарларға тоғысып қимылсыз қалды. Қарт дәрігер өзінің дәрменсіздігіне өкінгендей ауыр күрсініп, зембілші жігіттерге қозғамандар дегендей ым қақты. Жанына батқан жарадан қиналған жігіт қою қабақтарын қатты түйіп, бір сәтке көзін жұма берді де қайта ашып алды. Ол үлкен қарашықтарын тіктеп, бойжеткенге барлай қарады. Осы бір бейнені қарашығына мәңгі ұялатқысы келіп, басқа жаққа жанар аудармай ұзақ қарады. Кенет жігіт жанары қыз кірпіктерінің арасынан байқаусыз үзіліп, түскен қос тамшыны шалып қалды. Денедегі жарадан гөрі жігіт жанына осы бір қос тамшы қатты батты. Жылама дегісі келді. Сенің бұл бота көздерің жас төгуге емес, қуанышты көруге ғана жаралған. Мен сені өмір бойы аялап, пәк көңіліңе ешқашан қайғы бұлтын жақындатпас едім дегісі келді. Әттең. Жансызданған еріндері еркіне бағынбады. Ол қыздың жанарын торлаған мөлдір шықты сүртіп тастағысы келді. Ақырын қозғала беріп жігіт кеңес оқыс ыңыранды да қабағын қатты шытып, қолын жерге сылт еткізді. Оның қыр мұрындары қусырылып, аяқтары әптек созылып бара жатты. Бақыт, мен сені деп жаралы жігіт бар күшін жинап ышқына айғайлады да сөзінің соңын жұтып тұншыға берді. Осы екі ауыз сөзбен бірге жігіттің ақтық демі қоса шығып, балғын дене жол ортасында көсілген беті сұлық қалды. Жас жүректе ұзақ сақталған аяулы сөз айтылмай, пәк көңілдің асыл ақиқаты ашылмай, қыршын өмір кілт үзіліп кетті. Үрейі ұша өксік буған бой жеткен екі қолымен бетін басып, қарт дәрігерді құшақтаған күйі талқысып кетті. Қарт дәрігердің мейірбан жүрегі шымырлап, көкшіл көздері жасқа толды. Ол бой жеткенді бауырына қысып, бір қолымен жігіттің көк аспанға қадалып, ашық қалған үлкен көздерін жұмды. Қала шетіндегі көп мәйіттің шетінде темір шарбақпен қоршалған тағы да бір үйіншек пайда болды. Қабырдың басында 5 жұлдызды үлкен ескерткіш құлпытас орнатылыпты. Ескерткіш тасқа сымбатты жас жігіттің суреті ілініп, одан төменірек айшықты әріптермен Мұрат Уәлиев 1955-1978 жыл деген жазу жазылған. Топырағы кеппеген жас қабырдың жанында темір шарбаққа сүйеніп, жүдеу өңді бой жеткен тұр. Ол ескерткіштегі жігіттің жансыз бейнесінен көз алмастан үнсіз егіледі. Ах, Мұрат, ертерек неге кездеспедік екен? Екі ауыз тілге келмей, мәңгілік айыратын болғанда, неге ғана жолықтырдың, о қатал тағдыр? Өзегін өртеген бар өкінішті осы екі ауыз сөзбен сыртқа шығарғандай жас ару жүрегінен жалын шаша ақ ұрады. Кешіріңіз, сіз Бақыт Оспанова боласыз ба деп құлақ түбінен естілген әйел дауысына бой жеткен есін жиып кейін бұрылды. Дәл жанында аққұба өнді жас әйел мен бір құшақ алқызыл гүл шоғын ұстаған сары шашты кішкене қыз тұр. Бой жеткен оларға тосырқай қарап басын изеді. Мен Ленаның мамасымын деді жас әйел бүлдіршіннің шашынан сипап. Мұратты жерлегенде сіз келе алмадыңыз. Қарт дәрігер мынаны сізге беруді өтініп еді. Әйел су тимейтін жылтыр қағазға оралған түйіншекті ұсынды да көзіне үйірілген жасты байқатпай сүртіп айналып кетті. Түйіншекте Мұраттың документтері және кішкене қойын дәптері бар екен. Бақыт дәптерді ашып,
Оның алғашқы парағынан «Өкінбеймін, өмірім бос өтті» деп, «Адастырма, арманым биікте тек» деп басталатын жыр жолдарын оқыды. Бақыт дәптерді жүре ақтарып, қабырдан алыстай бере артына бұрылды. Анасы мен кішкене қызды қабырдың айналасын тазалап, гүл шоқтарын қойып, әбігерге түсіп жатыр екен. «Иә, Мұрат, сенің өмірің босқа өткен жоқ. Өзіңнің жарық күндей қысқа өміріңде анаға бақыт, балаға өмір, бойжеткенге махаббат сыйладың. Олар сені ешқашан ұмытпай, сенің атыңды ардақтап өтеді» деп Бақыт ана мен балаға көз талдыра ұзақ қарады. Құрметті менің көрермендерім, әңгіме ұнаса лайк басып каналға тіркеліңіздер. Сіздердің қолдауларыңыз бізге шабыт береді.